Бүгін Елордада қыс 2018 республикалық командалық штабтық оқу жаттығулары өтті. Биыл жаттығу жұмыстары мерзімнен бұрын басталды. Оған қыс мезгілінің ерте түсуі себеп. Астаналық құтқарушылар мен жедел әрекет ету жасағы қақаған қыстағы апатты жағдайларға дайын ба? Бұл туралы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев баяндайды. Биылғы қыс 2018 оқу жаттығулары 5 бірдей алаңда өтіп жатыр. Оған 31 техника және 100-ден астам төтенше жағдай қызметкерлері жұмылдырылды. Бірінші алаңда жедел әрекет ету жасағы апат болған жағдайда тұрғындарды қауіпті аймақтан алып шығуға тырысты. Эвакуацияға берілетін уақыт 2 сағат. Сондай-ақ мұнда зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетуде пысықталды. Ал екінші алаңда медициналық көмекпен қатар азаматтарға психологиялық көмек көрсету үшін 2 орталық қойылды. Мұнда апаттар медицинасы мамандары зардап шеккендерге қол ұшын созады. Жалпы мамандар апат кезінде қала жағдайында құтқару жұмыстарына әзір екендігін көрсетті. В этом году мы наблюдаем, что зима немножко раньше пришла. Биыл біз қыстың ерте түскенін көріп отырмыз. Күні кеше Қазгидромет орталық Қазақстанда дауыл болады деген ақпарат таратқан еді. Алдағы бірнеше күнде қатты аяз қыспақ қалып, күре жолдарда көктайғақ болады деген болжам бар. Сондықтан біз биыл жыл сайынға республикалық оқу-жаттығуларын мерзімінен бұрын бастап кеттік. Барлық өңірлерден қысқа әзірміз деген баяндамалар келіп жатыр. Бұдан бөлек оқу жаттығуларында өзге де жағдайлар ескерілді. Мәселен, балық аулау кезінде оқыстан мұз опырылып, суға түсіп кеткен балықшы құтқарылды. Сондай-ақ қатты аяз кезінде жарылған жылу құбырын жылытып, мамандар апатты жағдайға тап болған 30-дан астам автобус жолаушыларын құтқарды. Жалпы бүгін қыс кезіндегі азаматтық қорғау жүйесінің мүмкіндіктері мен дайындығы жан-жақты тексерілді. Нұршапағат Несіпбаев, Арман Ақшапаев, хабар 24, Астанадан.